Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Әмине, Өмірзақова дегенде үлкен көздері күлімдеп, жүзінде күлкі үйірілген, маңайындағыларға қарап, үнемі жұмсақ жымиятын, мейірімді жүзінен шуақ төгілген, көңілі кіршіксіз, қарапайым ана көз алдымызға келіп тұра қалады. Ол асылдың сынығы. Олай дейтін де жөніміз бар. Өйткені ол Қалибек Қуанышбаев, Шәкен Айманов, Елубай Өмірзақов сынды дарабоз, шежіреге айналған тарландарымыздың жолын қуған тума талант. Сондықтан біз Әмине апамызды мақтанып, ауыз толтыра айтатын әртістеріміздің қатарына жатқызамыз. Сахна алыптары қатарынан орын алу, кім көрінгеннің қолынан келер оңай шаруа еместігі аян. Әмине Өмірзақова Семей облысының Абай ауданы Шыңғыстау бөктерінде Қарауыл ауылында дүниеге келген. 1919 жылдың 8 наурызында қасиетті жерден өнген дән секілді ата-анасының көз қуанышына айналған қыз бала дүние есігін ашты. Сол кезде театр деген сиқырлы сөздің жасыл құрақтай өсіп келе жатқан кішкентай ғана тәмпіштанау қыздың есімімен тығыз байланысты боларын кім ойлаған? Қырымда бат қою қазақтың қанына сіңген дәстүр. Балаға қандай ат қойылса, оның болашақ тағдыры соған байланысты болады деседі. Соның бір дәлелі сахна саңлағы Әмине Өмірзақова. Ол да ардақты пайғамбарымыз Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Анасы Әмине дей қазақ өнерінің анасы деген абыройлы атқа ие болды. Жалпы елімізде кино мен театрда қатар алып жүрген әмбебап актерлеріміз жетерлік. Кейде кинодан, радиодан, дубляждан бағы жанып жататын өнер иелері де бар. Ал Әмине апамыздың жұмыс орны, негізгі шығармашылық базасы балалар театры болғанымен, шынайы талантымен танылған өнер ордасы Қазақфильм киностудиясы еді. 1942 жылы Қазақфильмге алғаш монтаж цехында монтажшы болып орналасқан ол кейін Абай әндері, Амангелді, Ақ Раушан тәрізді көптеген экрандық бейнелер галереясын жасайды. Олардың әрқайсысы нағыз образ, екінші рет қайталанбас дара бейнелер еді. Актрисаның ең алғашқы түскен киносы Абай әндері фильмі. Удостоился руководителем, говорю, вот, Рошаль. Я сама пошла, у меня на руках диплом. И он меня так посмотрел, будете сниматься. Сразу же сказал, курносая. Мұндағы ажардың бойындағы сабырлық пен, оның достарына деген ыстық ықыласы, турашылдығы мен батылдығы Әмине арқылы қазақ халқына кең тарады. Кино түсіру жұмыстары басталған кезде режиссер Григорий Рошаль Әминаға үлген сенім артқан еді. Сол жауапкершілікті сезінген актриса нағыз күрделі образ сомдап шығарды. Сынок, остайся. Нельзя, мама. Ты один у меня на всем свете. И ты будешь дома еще год, целый год. Сыночек, ведь тебе еще только 17. Эшелон идет! Мені халыққа танытқан кино деп, өмірін өнеріне арнаған, бар қиындықты еңбегімен жеңе білген талант иесінің сахнада сомдаған рөлдері бір төбе, ал кино әлеміндегі образдарды жеткізудегі шеберлігі тіптен бөлек әңгіме. Орыс режиссері Александр Карпов кеңестік дәуірде
«Отан ана Шахрат» деп ұрандатқан плакаттардан енді бүкіл аналардың жиынтық образы ретінде алды. Әмина Өмірзақованы да соның бейнесіне барынша ұқсатуға тырысады. Рас, соғыс уақыты қазақ әйелінің бейнесін тұтастай өзгертті. Аналарымыз қайнатып отырған құртын тастап, тылға еңбек етуге шықты. Бірақ науқаншылықтың жарамсақ ептілігін адамның бойындағы тектілік жеңеді екен. Әмина Өмірзақова қазақ әйелінің бөлек бейнесін, жанының даладай дархандығы мен қайсарлығын тамаша жеткізе білді. Целую неделю тебя не видно. Что с тобой? От сына письмо получила? А я получила. Пишет, чуть было осколком его не убила. Около самого уха пролетел. Куда ты? На тебе лица нет. В район, на почту. Жалғыз ұлын соғысқа аттандырып, оны сол жерде қаза тауып, жалғыз ұлынан айырылған ананың трагедиясы, қасіреті, я ол қалай береді. Және бір менің байқағаным кинода ірі план деген сөз бар. Осы мынау біздің үлкен керемет актерларымыз, я үлкен керемет актерларымыз, жалпы мына актерді тексеретін ірі план ғой. Ірі планды кезілген актер ұстай алмайды. Актердің олылығы да, оның таланты да сол ірі планда көрінеді. Шын мәнінде сол ірі планның тексеруінен керемет өткен актерлардың бірі осы Әмина Өмірзақова деп ойлаймын. Ты прости, мать. «Ана туралы аңыз» деген фильмде баласынан қаралы хабар келгеннен кейін бір күні ол вокзалдың басында немістің қолға түскен солдаттарын алып бара жатқан эшелонды шығарып салып тұрады ғой. Сол кезде бір немістің солдатымен екеуі көзбе көз түйісіп қалады. Сол кездегі кезек-кезек жаңағы немістің солдатымен мына жердегі Әмина Өмірзақованың ірі пландағы оның көздерін есіңізге түсіріңізші. Ешқашан да ол ұмытылмайды. Ол жерде көп сөзінде керегі жоқ. Міне сол жердегі жаңа қасірет, ол жердегі жаңағы ананың ішіндегі өте міне сөзбен жеткізуге келе бермейтін хат қабат, сан қабаттан тұратын сезімнің қабаты сезім бәрі көзде тұр. Сіз оны сезесіз, ана солдатқа қарап, әрі таң қалып тұрғаны, әрі оның бір жағынан басындағы жаңағы кекшілдікпен қараған көз қарас біртіндеп жұмсарып, болмаса біресе таң қалып, біресе әртүрлі бір сәтте қаншама өзгеріп көзде тұр. Көз ешқашанда ол адамды алдамайды. Ана бейнесі ерекше кінәмшіл, жасандылықты көтермейді, шыншылдықты талап етеді. Сондықтан да фильмді түсірмес бұрын Әмина Өмірзақова жаз бойы ауыл адамдарымен бірге тұрып, егін алқабына барып, орақ шалуды үйренеді. Тіпті кейіпкерінің су жаңа киімдерін ауыл адамдардың киіп жүрген киімдермен ауыстырып алады. Жаңа киімдер азалы ананың бейнесімен үйлесім таппайтындай көрінеді. «Ана туралы аңыз» фильмі бұл қазақ киносының тарихындағы ең құнды фильмдердің бірі деп есептеймін. Себебі қазақ киносының тарихында осы фильмде ананың бейнесі ерекше ашылған және жоғарғы деңгейде ашып көрсетілген деп есептеймін. Сонымен қатар бұл фильмде Әмина Өмірзақова актрисаның шеберлігі, актерлық шеберлігі, сондай ақ бұл сол замандағы актерлық мектептің соншалықты мықтылығын көрсетеді. Бұл фильмде Әмина Өмірзақова ана бейнесін соншалықты тереңінен, оның жан дүниесін жан жақты, мағыналы, мазмұнды түрде ашып көрсете алған, сондай ақ ананың ұлға деген махаббаты, сағынышы,
ішкі күйзелісі және соғыстың ауыртпашылығындағы бүкіл аналардың көтерген сол кездегі ішкі күйзелісі, көңіл күйі, осының бәрін бір ғана осы Әмина Өмірзақованың сомдауындағы ананың бейнесімен соншалықты терең ашып көрсетілген бұл фильмде. Әмина Өмірзақованың Қазақтың мемлекеттік Ғабит Мүсірепов атындағы Балалар мен жастар театрындағы шығармашылық сара жолы 1948 жылдан өмірінің соңына дейінгі аралықты қамтиды. Бұл театрдың сахнасында қойылған Қалтай Мұхамеджановтың «Өзіме де сол керек» комедиясындағы аңқау, жұмсақ мінезді Кенжегүл күлкіге құралған кейіпкер еді. Тумысынан отты да өткір, қайсар мінезді еңбекқор актриса сахна мен экранда 150-ден астам кейіпкерді жарыққа шығарды. Театрдағы қызы Әминаның, апайдың, мен болдым. Енді талай актрисалар бәрліктері болып жатты ғой, неге екенін білмеймін, сол кезде маған өзі қатты көңілі не қылды. Сахнада енді алғашқы рет келген уақытта тәй-тәй басып келесің ғой сахнаға. Сонда қалай жүру керек екенін, қалай сахнада тұру керек, қалай сөйлеу керек, көрерменге қалай үніңді шығару керек, өнерге деген, сол біздің театрдағы жүрген актер, актрисаға деген мейірімділігі, о кісінің аналық қамқорлығы өте жоғары болды. Өте, өте. Ол бір кемшілік көріп тұрса, ол шыдап отыра алмайтын Әмина апа. Сахнада ойнап жүрген актер, актрисалардың кемшілігін көріп қалса, бірден сол моментте, сол жерде режиссерларға қарамайды. Әй, сен дұрыс ойнамай тұрсың. Сенің анау көзіңде дұрыс емес қарап тұрған, жүрісіңде дұрыс емес, сөйлеген сөзіңде мынау рөлге сәйкес емес деп сондай керемет бағыттар берген. Біздің институтта жұмыс істеген бір ғалым болды, осында Ерзакович деген, өзі музыка танушы. Сол кісі осы жерде 30-шы жылдардың басында хор ұйымдастырған кездерде Әмина Өмірзақова жас бала, енді жаңа бойжетіп келе жатқан 12-14-тегі сол хорға қатысып, жаңағыдай сахналық өнерге өзінің әншілік өнерімен де, жаңағыдай сахналық өнер шеберлігімен де алғаш рет осы кәсіби сахнада осы хормен бастайды екен. Сол 34-ші жылы Ленинградқа алғашқы студияға талантты жастарды қабылдау басталған кездері бірінші болып осы Әминада бала барады. Басында жаңағы осы курсты алуға арнайы келген жаңағы Меркуриев деген жаңағы ұстаз оны баласынып әлі жассың ғой деп нетпейді. Бірақ берген тапсырмасын жаңағыда этюд дейміз ғой, әртүрлі жаңағыдай тапсырма береді, актерлік шеберлік қиял қажайып өзінің жаңағыда актердің несін қиялын байқап көруге. Сөйткен кездері ана жасаған Әминаның жасаған жаңағы образын көрген кездері бірден қабылдап, сол 15 жасында ғой деп бұл сол студияға қабылданады. Сөйтіп алғашқылардың бірі болып осы Ленинград техникумында дейді, кейін ол енді ЛГИТМИК дейді, театр кино институты, сол жерде студияда қазақша тобының оқушысы болып бітіріп, талантты актриса болып, енді ол топтың бәрін бірден Алматыға емес, Шымкентке жібереді. Шымкентте Жұмат Шайнин атындағы театрды ашылу, осы театр, осы студияның, осыны бітіріп келген балалармен басады да, бұл жерде Хадиша Бөкеева, тағы да басқа көп деген талантты жастарымыз болады. Міне, Әмина апайымыз осы жерде алғашқы актерлық жұмысын бастайды. Ой-бой, құдайым-ай! Жоқ! Жалғыз басты еркектің күні құрысын. Жанашыр анасы болу керек. Не болмаса, әйелі. Жәкен ағай, Айманып, Әмина, сен енді ақылды ана болып түстің ғой, енді бір ақылда комедияға түсіп керек деп сөйледі. Оқыдым сценариясын, ұнаттым. Тағы кім түсер екен деп өзімше ойладым.
ешкімді шақырған жоқ, тек сен ғана әмине сен үшін жазылған деді. Оның өзі бір бақыт әртістер үшін. Осы киноның түсіп болғаннан кейін ана көшеде келе жатсаң, әй, ана келе жатқан тайлақтың шешесі ғой, тоқтап сұрайды жостан. Әй, қарағым, сәлеметсің бе деп келіп, маңдайына сүйіп қолымды алып, соны қарап тұрсам, мен жасыл. Сен анау ұлымды үйлендірдің ғой енді. Осы бізге де бір көмегін тексеңші, соның жағдайын түсіндір жайнылайын, бізде бір байқайық. Соны үйлендіруге бір қолың бос болса, біздің үйге бір келсеңші деп. Мен үшін ол өзі бір ерекше. Қоштасып жерай-жерай деп үйге келіп бір рақаттың атымды. Комедиялық фильм ол деген жеңіл жанр деп. Негізінде мен ол пікірмен келіспес едім, өйткені адамды жылатқанға қарағанда күлдіру әлде қайда қиын. Осы тұрғыдан алған кезде Әмина апай «Тақиялы періште» фильмінде мынандай өте мәдениетті түрде, ибалы түрде, астарлы түрде бізді күлдіріп, сондай ерсі емес қалжыңдарымен, әзілдерімен халық жадында қалды деп ойлаймын. Мама, сен ана бір анықтама бөлімін көріп тұрсың ба? Сонда бір қыз бар, байқаш. Жүр, жүр. Сәлемет па, қызым? Сәлемет сізді. Атың кім, балам? Айша, не сұрайын деп едіңіз? Өзің туралы сұрайын деп едім. Күйеуің бар ма? Жоқ. Күйеуге шыққың келе ме? Не дейсіз? Апатай, болыңызшы тез, уақыт тұрады, құдай тілеуіңізді бер. Тұра тұр, сөзді бермей, өзің қандай баласың, шешеңдегі кісіні баса көктеп. Тұра тұр, шырағым. Күйеуге шыққың келе ме деймін? Келеді. Дайын тұрған жігітіңіз бар ма? Бар. Болғанда қандай. Бұл ананың образы мүлдем басқа. Ана туралы аңыз фильміндегі сабырды саралтынға балайтын салмақты, ойлы, мұңлы Әмина Өмірзақова енді еті тірі, пысық қария боп көрінеді. Осындай бір-біріне қарама-қайшы образды асқан шеберлікпен ойнап шығу актрисаның бөлекше дарын иесі екендігін аңғартады. Демалыс күні де кісіге ұйқы бермей. Бота қаным тұршы енді. Тұра ғой. Кәне. Бүгін сенің туған күнің. Мамаңның саған не әкелгенін көрсең. Міне, киіп көр. Дәп-дәл. Бақ. Тайлақты ойнаған Әбілғазы Райымқұлов, ұлы актриса қайырылмас мәңгі сапарға аттанғанда, бір қабырғасы қаусап түсіп қалғандай күй кешкен еді. Асылы, өткенді ұмыту, санадағы көне суретті сүрту мүмкін емес. Сол күндер әлі күнге дейін көз алдында. Кино бітті, кино біткеннен кейін союз тарады. Содан бір Қиябек деген жігіт, бизнесмен жігіт, бірақ қазақ фильмде бас энергетик боп қызмет жасаған. Сол шақырды. Аға, келіп Әмине көңді бір рекламаға түсіріп болсам, қарай қарайсыз дегенге. Жарайды ке, барайын деп. Содан Алматыға бардық. Алматыға барғаннан кейін Қиябек Ізбандабет, әке, медеуге бара алмаймын. Ауырып қалдым, томалады. Енді үйге келіңіздер, үйде түсіріп алыңыздар деді. Сон күн жарайды деп, жаңағы Әмине апаның үйіне бардық. Мен есіктен кіріп барғанда ол кісі арбада екен, арбада отырады екен. Мен байқамай қалдым ғой. Өңген ана қамшы, үлбіл тұрған қамшыны ала салып, арбасымен келеді жоғары. Ей, қайда жүрсің? Келіп, қанша жыл болды? Келіп, бір шағым шай, бір кесе шай ішіп едің деп қамшыны. Ой, апа, бұныңыз болмайды. Неге десең, союз тарады, пенсия бермейді, пенсияның орнына макарон береді, қант береді, қаражат болмайды, келе алмай қалды ма, өтірік айтпайды. Соң Қиябек араша түсіп алып қалды.
алып алды, содан кейін рекламаға түстік. Отыра ғой, біраз демалайын алайын. Қайыркен Алматыға жүргелі жатыр, оқимын дейді. Күрең суарды ма? Қайыркен суарған. Сенің келгенің қандай жақсы болды. Актер өзі сомдыған кейіпкеріне өзінің соған ұқсас мінез құлқын, ішкі әлемнің қайсы бір қырларын сыйлауы бек мүмкін. Әмина Өмірзақованың ана образдарын бірінен бірін асырып орындауының сыры да сонда болса керек. Ал Гауһар Тас фильміндегі ана Әмина Өмірзақованың сомдауында өте сабырлы, қарапайым, күйеуінің жағдайын жасап, бала шағасына мейірім шуағын төгіп жүрген абзал жан. Мұның бәрін қайтеміз. Шопандар тойына бара жатқан жоқпыз ба? Аш қалмаспыз. Күндік жолыңа апталық азық ал деген береміз біз. Ау, көкесі қымыз іш. Гауһар Тас киносында кәдімгі үлкен ақсақалымыз, Кәукен ағамыз әкесін ойнап түсті. Бас кейіпкерді Әнуар Боранбаев ағамыз түсті. Шешесін, анасын Әмин апамыз ойнады, қалыңдығын Жанна Қуанышева ойнады, қайнысын Еркен Рақышев деген азамат ойнаса, мен бір мынау су құбырларын өзгертіп, соған бір техникалық бірдеңелерді алып келіп жүретін ауылдың бір сәңқой, сегіз қырлы бір серілердің біреуін мен ойнадым. Немереге телмере қалдың? Жөнел жайыңа. Жекеменшік шопанды тамашалап отырмын. Қарауыл қарап тұру әдетің ғой сенің. Әйелге су тартқызық бойыпсың. Сенің де жетісіп жүргенің шамалы. Бос машинаңды қыр босқа әлі бері салдырлатып жүргенің емессің. Жұмыс деген әйелдің толғағы жеңіл болады. Таппайтын сөзің жоқ ау сенің де. Бар, бар. Неге бізден бірге жұмыс істегің келмейді? Неге жекеленесің? Зәңгі түйістірерім, сен бе сонда? Әмин апамдар, соны мәз болып қарап отыратын біздің кез келген эпизодымызды, өзі соншалықты күлген кезде күлкісінің өзі адамды бейжай қалдырмайтын. Әмин апалардың тіпті дауысының өзі әсерлетті. Есіп тұрған адам міндет түрде тіпті бір күлмес ханның біреуі болсаңдағы езу тартқызатын еді. Ал енді Әмин апаның тіпті 30 түсін көрсетіп, кейде бір сықылықтап, қарқылдап күлгенінің өзі адамды күлдіріп алып кететін еді. Сол киноға түскенімізде кешке жақын әбден кинодан қолымыз босағаннан кейін айтыса бастаймыз. Кәдімгі өлең құрап. Біз жарықтық Әнуар Боранбаев ағамыз екеміз бір жақпыз. Кәукен ағам бір жақ. Оның ішінде Әмин апам бар. Әмин апам енді айтысқа көп қатыспағанмен, бірақ тақырып жағына көмектесіп отыратын Кәукен ағама. Ей бәйбіше, ей қалай ойлайсың сен деп қояды ана кісі. Кейде сол айтыстың арасында сөз таусылған кезде, мынаны айтып жібер деп жаңағы айта қояды. Соны Кәукен ағамыз сөзіне қосып, айтысып, ой енді бір қызықты кезең еді. Бірақ соның барлығы мынау үлкен өмір көрген, жақсының алдын көрген үлкен кісілермен қызықты етті. Әсіресе кімнің Әминаның баланың қолынан пышақты тартып алам дейтіні, Қайыркенің қолынан Сапар Жақышев актер атты жарып тастайым, ана салтанат мінді деп тастан әйелін сабап тастады ғой. Соншалықты нәзік, сұлу, оның үшін енді ғана бітірген қыз ғой енді оның. Япымай бұл не деген қаталдық. Деп сол атпа, сондағысы шарып тастайым деп пышақты алған кезінде Әминаның қолына шармасатын жерлер керемет шықты ол жерлер енді. Қаукенің де образы. Қой, қой, сен жарығым! Қой, дейін! Жібер мені, бәрі мені қалым! Ойбай, қой! Жібер, Раппа! Әкелер, ұшақта! Тұр, ойбайды! Жігіт дейді ау сені де. Басыңда шайна мақыл жоқ.
Ал жара ғой жазықсыз жануарды. Одан не шығады? Адам болмассың сірә. Әминаның да баласына деген уайымы сон жалпы табиғи шықты. Нағыз шеше, нағыз ана. Тіпті қайыркенді оқуға жіберем деп алдында. Мына шамаданыңа былай салып қойдым, мына жақта нәски бар, мына жақта көйлегім бар, мына жақта мәйкім бар көйлек. Егер де кір болса, поштама салып жібересің, өзім жуып саған қайтадан салып жіберемін. Нағыз қазақтың әйелінің образы. Бірақ бармай қалды ғой, тастан үйленетін болғаннан кейін. Осы екеуінің арқасында, Әнуар Боранбаевтың арқасында жалпы актерский құрам өте жақсы болды. Қазақстанда өтті, бүкіл одақтық экранға қабылданды. Фестивальге қатыстым, Бішкектегі 9-шы бүкілодақтық кинофестивальге. Біздің салтанат за лучший женский роль алды. Дөреклік пен қиқарлыққа жаны қасананың босаға аттағанына көп бола қоймаған келініне деген көңілі ерекше. Оған бар аналық махаббатын төге, елжірей қарағандағы актрисаның жүзіндегі жылылықты, мейірім шуағын байқамау мүмкін емес. Баласы келіннің жүрегіне байқаусызда қаяу түсірмесе екен деп тілейді мейірімдана. Актрисаның жұмсақ үнінен келіннің еркелету сезімі байқалады. Түсірілім кезінде қатты қобалжыған үрімдей жас актрисаға анасында ерекше қамқор болған Әминаны Жанна Қуанышева ерекше тебіреніспен есіне алды. Дәрігер Жанна, тез жазыласың деп кетті. Бәрінен бұрын ауруға мойынсын басын деді. Әмина апа – это отдельная строка в моей жизни. Она меня, например, она, именно она научила меня плакать в кадре. Это вот были те эпизоды, когда уже героиня лежит больная и практически там прощается со всеми, да, и каждому дает свое как бы доброе слово, там были сцены, где нужно было плакать. Но где мне было понять, как это вообще плакать? Меня положат на эту кровать, на подушке, зажгут свет вокруг, камеры поставят, люди кругом ходят. Она, народная артистка Казахстана, великая актриса, да? Слово «звезда» я вообще к ним не привык, это «звезда» — это совсем другое. Она была со мной на площадке, она учила меня, как это делать. Даже если она не была занята именно в этой сцене, она была рядом со мной, она обнимала меня, она гладила мою руку и в это время шептала мне на ухо, что мне делать, чтобы вот именно в этот момент мне расплакаться. Ну кто бы сейчас с молодыми возился бы так на площадке? Это были люди особой категории. Это были люди особого жизненного опыта и особого отношения к тому, что происходит. Она была мне как мать на площадке. Мы поехали сразу снимать в Талдыкурганскую область и жили там в очень суровых условиях. Там, где снимали, там и жили. Замечательная была сцена, где я обливаю айраном одного из главных героев, которого сыграл теперь уже всеми нами обожаемый, великий наш Доскан Ага Жолжаксынов. Она мне эта сцена не давалась, потому что я не знала, как это делать. Если бы не Амина Апай, ничего бы не произошло. И вот это вот наш крупный план, где она ко мне подходит, говорит, ну что, говорит, ты его напоил? Я говорю, да, я его напоил. Это мы долго репетировали, и режиссер добивался от нас нужной интонации, нужного. И вот тут видно зрителю, что между этой девушкой и ее свекровью есть отношения, которые расцениваются как отношения матери и дочери. Что ли вас тут, ма? Япа. Песня, шашал уже мне помогла на вишкин гос. Почему этот фильм так любят? Потому что там очень сильные отношения внутрисемейные. Там без какого-то учебного такого нажима показывается, как нужно людям любить друг друга. Актрисаның
қазақ киносының аға жесі атануы өзінің ішкі жан дүниесінің сол аналар мінезімен үндес келуінен болса керек. Қазақ театр сахнасы мен кино экранында мәңгі өшпес бірегей тұлғаларды сомдаған Әмина Өмірзақова кино әлеміндегі дара есімдердің бірі. Өнерде хас шебер атанса, өмірде белгілі театр және киноактер Гамаси Өмірзақовтың адал жары болды. Театр мен киноның биік шыңдарын бағындырған Әмина Ерғожақызы Өмірзақованың есімі қазақ өнерінің тарихында алтын әріптермен жазылып қалды.